Келешек мектептері мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен қолға алынған ұлттық ауқымдағы жоба. Бұл мектептер жай ғана құрылыс емес, ел үшін маңызы зор өзгерістердің бастауы, болашаққа жасалған нық қадам. Білім ұлттың іргетасы болса, ал келешек мектеп сол іргетасты мығым ететін берік негіз. Осы орайда Жаңақорған кентінің Саяжай мөлтегі ауданынан да 600 орындық келешек мектеп пайдалануға берілді. Мектебіміздегі робототехника кабинеті, бірнеше зертханалар, би залы, коворкинг аймақтары соңғы үлгіде жарақтандырылған. Әр сынып арнайы интерактивті тақталармен қамтамасыз етілген. Мектепте бастауыш сыныптар мен орта буын, жоғары сыныптар үшін бөлек спорт залдары қарастырылған. Оқу-тәрбие іс-шараларын өткізу үшін көп функциялы акт залы, кітап қоймасы мен оқу залы бар кітапханаларға орын берілген. Оқушыларға еңбек пәнін оқытуды ұйымдастырып, шығармашылық әлеуетін дамыту үшін жаңа буынның жабдығымен қамтылған әмбебап шеберханалар, шығармашылық студиялар, бастауыш кәсіптік білім беруге арналған кабинеттер қарастырылған. Қорытындылай айтқанда, келешек мектеп бұл заманауи мектеп болашақ ұрпақты тәрбиелеу жолында үлкен маңызға ие болады. Жас ұрпақтың білімді, бәсекеге қабілетті, жаңа технология жетістіктерін меңгерген мамандық иелері болуы жолында мектебімізде атқаратын міндет те зор болмақ.